Kadırlı ağayım, Kazak'ta bir jaksı söz var. Ağınca kara sözden ölüm olmay degen. Na, o şerde bizim jerlesimiz Kazakstan Jastar Odasının laureatı Abilkayır Abilpattaoğlu özünün jürek jarды tilegin şaşumay jetkizgeli tur. Olay bolsa sözdü Abilkayır Abilpattaoğluna beremiz. Jandar ağa, alıstan arılmağınız, ustangan yolunuzdan jañılmağınız. Ağasın ardaq tutup kürmetteyten kadırlı yelin jurtın janındamız. Allah sizge bayandı ğımır silap, jasqanbay jüzge qaray adımdanız. Menin aytkan jırımdı mın oturgan tuğan el tilegi dep kabıldanız. Көп бейнет өткердіңіз басыңыздан, жақсы адамдар табылды қасыңыздан, сәулетшілік өнерге шын беріліп, аса құштар болдыңыз жасыңыздан. Адамның даңқын еңбек көтереді, шынайы еңбек әркез көтереді, мәуелі маңдай тердің арқасында белестерден өттіңіз бетегелі. Бар шәлем сүйсінген ғажабына, dünya ısındığınız nazarına altalaştın balası ardak tutar yel tanba siladığınız kazağıma. Şın önermen talaydı tan kıldınız, kazak sevlet münerin sen kıldınız. Osunup baş şosparın Türkistan'ın el ordada ekspo saldırdınız. Kadırlep, kürmetteydi katarınız, kalıqtın kaharmanı atanınız. Евразия ұлттық оқу ордасында бар сіздің профессор атағыңыз. Атағыңыз алашқа алыста да көккін туған кемедей ғарыштағы мемлекеттің басшысы еңбектеліп сізге бар орденін табыстады. Сәулет беріп келесіз ен далаға керемет көрік сыйлап кең қалаға сіздің де қолтаңбаңыз көрініп тұр. Әнжан, Ташкент, Самарқан, Ферғанада төбесіне көтерген байрақ деді. Сіздің әр қадамыңыз ғайрат деді. Қарапайым қазақи болмысымен еңбегі сіңген елдің қайраткері. Мықтылар салса салсын назарын мың, ел үшін сіз жасаған қажабын мың, дала ұлы дарабоз тұлғамызсыз құрметті азаматы қазағымның. Екпінді де туылған ел баласы, атыңды білдалаштың кең даласы, міне бүгін 80-ге келіп жатыр архитектура көшінің ер данасы. Көңілдің әркез аға қошы болсын, сіздің көш мәңгілік ел көші болсын, алдымызда жүріңіз аман есен, туған елдің тілегі осы болсын. Жүрек жарды өлеңді аға қағаз бетке түсіріп алып келдім, сізге естелік ретінде табыстауға рұқсат етіңіз. Әбілқайыр Әбілпаттаұлы, құрметті зиялы қауым, бүгінгі салтанат жиынының қорытынды сөз дейміз бе? Олай болса сөзді мына бүгінгі мерейтой иесі осы шаралардың бастауы Жандарбек Мәлібекұлы ағамыздың өзіне береміз. Құрметті халқым, елім, жерім, туған топырағым, сіздер қалдарыңызда сол туған жерге тағзым етуге рұқсат етесіздер. Осы жердің халқы азаматтары, ата бабаларымыз дейміз ғой, үлкен кісілеріміздің арасында қалыптасты деп ойлаймын. Сондықтан біздің Қаратау өңірінде, Сыр өңіріндегі азаматтардың бәрі осы жердегі өзінің тарихи мектебінде қалыптасып өскендер. Қанша біздің даналарымыз, қанша біздің жағы әлгі былайша айтқан кезде сұраған кезде қайықтан шықтың деп мені сұрайды. Мен айттым, қазақ хандығы керемет Жәнібек құрған жерден шықтым.
Мен мына Алпамыс батырдын Гүлбаршынын кесене койган көк көсөне жеринде окуп, сол жерде чыктым. Мен Сырдария боюнда, Сыганак боюнда, Савран арасында, әлеге каласынын арасында осындай Жаңорган деген элди мекенинде чыктым деп мактанам. Сондуктан силерге бир әрине мына өзі неғып отырмын, әлгі қуаныштымда ма толқып отырмын, өйткені мына кейде біз неғыла бермейміз, біздің Жаңаорған қаласы дүниежүзілік ЮНЕСКО деген не бар, әлгі ұйым бар, сол дүниежүзілік ұйымда біздің Жаңаорған қаласы аталады, өйткені ол жерде біздің елтаңбамыз сол жерде тұр, соны шыққан жері қайда деп жазылады, астында нелер бар, сол жерде Жаңаорған елді мекен деп жазылған. Сондықтан Жаңаорған халқын, Жаңаорған елді мекенін осындай дүниежүзіне танымал болғандарыңызбен құттықтап қоюға рұқсат етесіздер. Шын мәнінде осы жаққа келуіме себепші болған біздің осы ауданның әкімі, мен өткен жолда келген кезде осы биыл рәміздерінің 30 жылдығы болған кезде алдымен өзім туған жерінде басталсын деп шын мәнінде осы кісі Руслан Үсенұлының шақыруымен келіп отырмын. Сондықтан бұл жерде қай уақытта келсеңіздер де менің жаңа өзім мектебім оқыған мектебім көрдім деген сияқты басқаша әсер аласыздар. Сондықтан мына елтаңбаның ішінде көпшілігі неғыла бермейді, мына 41-ден астам элементтер жасаған, стандарт жасаған кезде. Сонда соның ішінде сіздердің барлықтарыңыздар бар, мына жасымыз да бар, үлкеніміз де бар. Сондықтан осы Жаңаорған ауданында өніп өскеннен кейін осылардың, менің ақсақалым бар, менің әжем бар, менің апам бар, менің қарындастарым бар, менің талантты інілерім бар, дарынды жастар бар. Солар шын мәнінде өзінің әлгі ауданымыздың көркеюіне үлес қосып жатқан, оның дамуына, оның болашағына жасап жатқан еңбектерін қатты құрметтейміз, сыйлаймыз. Сондықтан біздің еліміз, біздің жеріміз қай уақытта болса да өзі қасиетімен, жаңа айтып отырмын, қасиетті жер деп. Сондықтан шын мәнінде осы қасиетті жердің өзінің несі бар, әлгі киесі бар. Сондықтан отырған азаматтардың барлығы осы шын мәнінде біздің ауданымыздың мақтанышы болады. Солар менің бауырларым болады. Сондықтан оны қалай деп айтамын, мен енді сөзге ұласып айтамын, мына классик драматург әлмашев отырғанда кімге сөйлей алмаймын, өйткені оның сөзі басқаша. Сондықтан сіздерге осы жаңа спектакльді көріп өзім қатты толқыдым. Шын мәнінде сол басында көрсеткен жаңағы Ақтабан шұғырында кезін көрсеткенде, мына қазір көрсетемін, мына елтаңбада 1723 жылы Ақтабан шұғырында кезіндегі Қаратаудың басынан көш келеді, көшкен сайын бір тайлақ бос келеді деген өлеңді айтып жатыр. Сол осы жерде көрсетілген Қаратау жотасы деп аталады. Сондықтан сіздер мәңгі біздің елтаңбамызда қаласыздар, аталасыздар, осы жерде тұрады. Сондықтан сол жаңа спектакль шын мәнінде өте 30 жылдық қой соған арнап қойылып жатыр. Өте сәтті шыққан деп ойлаймын. Әрі алмаса әлгі алмаш неғып жатыр, әлгі оны әлі жетілдіремін деп жатыр, бірақ енді оның несі. Сондықтан жаңағы спектакль ойнаған барлық азаматтарды шын мәнінде құттықтағым келіп отыр, өйткені өте көрінісі де ойнаған ойындарда шыңына жеткен талантты әртістеріміз екен, олардың қолынан бар нәрсе келеді деп ойлаймын. Ол да біздің ауданымыздың үлкен жетістігі деп ойлаймын. Енді мен тағы айтатын нәрселерім бар, мен бәрін айтып енді өздері білесіздер. Сіздерді жаңағы наурыз мерекесімен жаңа көрдік, құттықтаймыз. Шын мәнінде мен астанада жүрсем де осы ауылдың талқанын алдырамын, ауылдың құртын алдырамын, ауылдың баяғыда анау несі қауын құртын жаңағы құртын жеп отыратын, солардың барлығы менің немесе шындан үйдегі
Үйде кісі не деп айтып, кемпірін деп айтамыз ба, не деп айтамыз ба? Сен ауылда тұратын адамсың ғой дейді да, сен астанада емессің. Шынымен де ауылда тұрғанда ырзам, разымын, өйткені туған жерден артық ештеңе жоқ. Кеше бірінші дәрежелі барыс орденін беріп жатқанда президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлына былай көрген кезде артында жалаулар тұр, төрт жалау, бес жалау, президент штандарты тұр, екі үш метрді геріп тұр. Алдында айтайын деген сөзді ұмытып қалдым дағына, мен анау миығып жатқаннан кейін бір рахметін айтайын деп шықтым дағына, соны айттым, енді аса мәртебелі құрметті деп бастайсың ба, соның артымызда тұрған біздің төріміз, байрағымыз, үстінде тұрған үлкен еліміздің елдігін білдіретін елтаңбамыздың сол еліміздің іргесі сөгілмесін деп аман алып қалғаным үшін сіздің ерлігіңізге бас ием дедім. Рахмет айттым. Сондықтан сондықтан бүгін кеше 24 күні өзінің құттықтауларын жіберіп жатыр. Жалпы былайша айтқан кезде бірталай жерге келіп қалдық қой мынау, білмеймін ана үшін не деп айтатынын, бірақ енді 80-ге келу де оңай емес, бірақ ана жеткенде бір жетпегенін білемін. Сол жеткен кезде не деп бәрі былай өмірдің несі қандай деп, жалпы өмірдің қызықшы басқа біреуге әлгі не бере алсаң, әлгі қуаныш сыйлай алсаң, соның бір несін бөлісе алсаң. Мен шын мәнінде жаңағы кімді көріп отырып, досымды, өмірлік досымды көріп отырып, жаңағы өте толқып отырмын, өйткені біз Заниятта жүрген кезде, Астанада жүрген кезде кімнің досым атын ұмытып қалдым? Алшынбай. Алшынбай ба? Алшынбай. Сүйінді ұмытып қалдым. Мен Алшынбаймен телефон арқылы сөйлескенде, ой досым, сен Қаратаудың ағасысың, Қаратаудан қарт Қаратаудың жа ақсақалы болдың, сен аулақсақалы болдың, сен істеп жатқан жұмысың өте керемет. Осына кешеде үйіне барып көріп осы біздің әріге бірінші кітабын бергенде Жолтайдың кітабында аристократ деген сөз бар екен. Мен айттым, сол аристократ деген сөзді мағынасы өте білімді ғалым, зиялы дейді ғой жалпы айтқан, зиялы ғалым медицинаның өзінің несі бар, сондай аристократтардың қалыптасып келе жатқандығын көріп өте қуандым. Сондықтан жаңағы Алшынбайдың осындай сыйлы да құрметті ауданымыздың, облысымыздың, мен айтарым халқымыздың осындай дәреге жеткендігі шын мәнінде өте мені қатты толғандырады, қуантады. Сондықтан сіздер де былай осы немізді тек қана мен портрет осындай кісі қандай өстеген, мен ондай не қылмаймын. Ең керегі маған осы шын мәнінде мынау еліміздің елтаңбасындағы біз оқып жүрген кезде айтатын еді, 92 жыл ғой, әлі бір 30 жыл бұрын, ой қазақ деген халықтың тарихы жоқ, қазақ деген халықтың мәдениеті жоқ, ол өмір бақып бір орын екі жыл көшіп жүрген деген сондай ғана бір не болған, түсінік болған. Сондықтан мен ойлаймын, осы бірінші айтамын, намыстан туған дүние екінші реттен осы әруақтап қалдады деп ойлаймын. Сондықтан осы Қаратау әруағы бар, басқа Қазақстан қай жерінен айтсаңыздар да нелер Төле би жатыр, Айтеке би жатыр, ана кімдер жатыр, солар әруақтарымыз сол нелерін бәрі қолдады деп ойлаймын. Мен шын мәнінде бұны өзім келіп былай қорғап деген сияқты қатты неған жоқ, бұл өзін өзін алып шықты, өзін өзін алып шыққан сондай елтаңба. Өйткені біздің қазақ халқының тарихынан, дәстүрінен, барлығы мұң мұқтажынан шынымен дәлелге не беретін, дерек беретін сонда тарихи мәселе. Сондықтан осы туралы жазған өзі кітабым бар. Сол кітабымда облыс әкімі Гүлшара Наушанқызы кеше хабарласты, сол кісіге табыс ету үшін аудан әкімі Руслан Үстем. Қызылорда облысымыздың
Әлгі ардагерлер кеңесінің төрағасы Сергей Әбішұлы-Дүйсенбаев мырзаға осы төсбелгіні өз қолымен тақтым келіп отырмын. Бұның ерекшелігі мынаның артында жазылған әлгі Қазақстан мемлекеттік елтаңбасы жандарқұм әлібекіне біз қол қойған. Сондықтан бұны магазинде сатылмайды, тек қана осындай мекемелерде беріледі. Сондықтан құрмет орденін алып, Тоқаевтың қолынан парасат орденін алып, мынау марапат мен үшін енді бұл киелі. Рахмет аға. Енді аудан әкімі мәртебесі өткен жолы қарағанда биік деңгейге көтерген көріп отырмын халықтың әл-ауқатын, жаңа өздері қарап отырып былай беруге болады. Сондықтан осыған жан аямай қызмет жасап жатқан осындай біздің жастарымыз, біздің әлгі жаңа Қазақстан дейді ғой, сол жаңа Қазақстанымыздың ол осындай белсенді мәртебелі биік болып өзінің халқын өзінің елін еңбектер арқылы шын мәнінде біздің болашағымыздың әлгі халқымыздың жанашыр куәсі осындай азаматтарды ерекше құрметпен рахметімді айтқым келіп отыр. Ертең бізді 30-нан болады жаңа айтып отырған халықаралық конференция болады осы 30 жылдыққа арналған. Сондықтан бұл кісінің сол тағы осы аудан азаматтарын сол конференцияға сол шақыруға рұқсат етесіздер. Рахмет жандарбек аға.